Сәлеметсіздер ме, құрметті 10 сынып бітірушілері, алгебрадан емтиханға дайындығымызды жалғастырайық. Бұл видеода 7-ші нұсқамыздың бұл бөлімін қарастырамыз. 11-ші есеп, бөлшекті қысқартыңыз дейді. Айта кетейін, сіздермен 6-ші нұсқадан бастап өз бөлімімізді сынап келе жатырмыз. Берілген ашылғаннан кейін паузаға қойып тұрып, өз бөлімін сынап көріңіз және кім қай есепті өз шығаралды комментарийге де жаза отырыңыздар. Ал бастайық. Алымынан ортақ көбейткіш А жақша сыртына шығып кететін болса, жақшада қалады. А-ның квадраты азайтылған 9b-ның квадраты. Бөлімінен де ортақ көбейткіш А жақша сыртына шығады, қалады жақшада А азайтылған 3b. Жақша сыртындағы А-лар өзара қысқарып кетеді. Ал бөлшектің алымында А азайтылған 3b және қосылған түріндегі қысқа көбейту формуласына келіп тұр. Алымындағы бір жақша мен бөлімі толықтай қысқарып кететін болса, қалады А қосылған 3b. Жауап дайын, есеп аяқталды. Келесі 12-ші есеп, өрнекті ықшамдаңыз дейді, дәреженің қасиеттерін қолданамыз. С 9-дың 5 дәрежесі дейді, көбейтілсе 45 дәрежені береді. Келесі көбейту С 5 дәреженің кубы дейді, ол көбейтілсе 15 дәрежені береді. Ал бөлімінде екеу көбейтіліп тұр, өзара қоса салайық, бұл жерде С 17 дәреже болады. Енді алымында көбейтіліп тұрғандықтан дәрежелері қосылады. Бөліміндегі азайтылып келеді. Есептейтін болсақ, бұл жерде С 60-тан 17-ні азайтатын болса, 43 дәрежесі қалады екен. Есеп аяқталды. Келесі 13-ші есеп, теңдеуді шешіңіздер дейді. Бұл теңдеу бізде алдымен бір жаққа жинақтап алатын болсақ, B квадрат теңдеу болады екен. Мән беріп қарайтын болсаңыздар, бұл бізде X квадрат азайтылған 5-тің квадраты тең 0 деген қысқа көбейту формуласына да келіп тұр. Сол бойынша бізде x квадрат азайтылған 5 тең болады 0-ге десек, онда бізде бірінші түбіріміз минус түбір асты 5, ал екінші түбіріміз плюс түбір астындағы 5 деген жауаптарды береді екен. Есеп аяқталды. Келесі 14-ші есеп 8 балдық есеп екен. Қараңыздар, мәтін десек, алдымен берілгенін мұқият оқып алайық. Турист 160 км-дің 8-ден 5 бөлігін автомашинамен, қалған бөлігін катермен жүріп өтті. Катердің жылдамдығы автомашинаның жылдамдығынан 20 км сағатына аз. Турист автомашинамен катерге қарағанда 15 минут артық жүрген. Автомашинамен катердің жылдамдықтары қандай? Бұл жерде біз алдымен қанша километр автомашинамен, қанша километр катермен жүргендігін анықтап алайық. Бірінші кезекте ол үшін санның бөлігін табу, яғни сол берілген сан мен бөлікті өзара көбейтеміз. 160 пен 8 өзара қысқарып кететін болса, 160-тың орнында қалады 20, 8-дің орнында 1, ол 25 пен көбейтіліп 100 болады. Енді бұл 100 км дегеніміз автомашинамен жүрген жолы. Енді 160-тан қалған бөлігі катермен жүрген, демек ол 60 км екен. Енді өзімізге түсінікті болу үшін қысқа шартын жазып алайық. Қараңыздар, автомашинамен жүрген жолы 100 км болып тұр, ә? Ал катермен жүрген жолы 60 км. Жылдамдықтары бұл жерде айтылған автомашинаның жылдамдығынан катердікі 20-ға аз деп. Автомашинанікін x дейтін болсақ, катердікі 20-ға аз, x азайтылған 20 болады. Енді уақыттары қатынас түрінде формула бойынша жазатын болсақ, 100-дің x-ге қатынасы және 60-дың x азайтылған 20-ға қатынасы. Сонымен қатар уақытқа қатысты бұл жерде айтылып тұр, автомашина мен катерге қарағанда 15 минут артық жүрген. Демек, айырмашылығы 15 минут болып тұр. Ол 15 минутты біз сағатқа айналдыратын болсақ, 15-тің 60-қа қатынасы болады. Демек, қысқарып кетіп, ол 4-тен 1 сағатты береді. Енді бөлшек рационал теңдеуімізді құрып алсақ болады. Сонда 100-дің x-ге қатынасы автомашинаның жұмсаған уақыты, одан азайтатын болсақ, катермен жүрген уақытты, яғни 60-тың x азайтылған 20-ға қатынасын тең болады екен 4-тен 1 сағатқа. Әдеттегідей дайын шешуін алдарыңызға ұсынып отырмын, қысқаша айтып кетейін. Бірінші кезекте толықтауыш көбейткіштерін әрқайсысының қасына көбейтіп ортақ бөлім таңдап алдық. Одан кейін тек қана алымын қарастырып, ұқсас мүшелерді біріктіріп, квадрат теңдеу құрып алдық. Бұл квадрат теңдеуіміз келтірілген квадрат теңдеу. Оның бірінші, екінші түбірі табылды. Естеріңізде болса, біз x пен автомобильдің жылдамдығын белгілеген едік. Екеуі де қазір автомобильдің жылдамдығы. Ал бізде катердің жылдамдығы автомобильдікі 100 болған кезінде сәйкесінше одан 20-ға аз 80 болады. Ал егер ол 80 болатын болса,
екінші бір жылдамдығы болуы мүмкін екен 60. Осымен жауап дайын, есеп аяқталды. 15 квадрат функция берілген, асы нөлдерін анықтаңыз дейді. Нөлдерін анықтау кезінде игіріксіз көшіріп жазып алып, қарапайым квадрат теңдеуімізді түбірлерін табуымыз керек деген сөз. Алдында тұрған минустан толықтай құтылатын болсақ, таңбалардың барлығы қарама-қарсысына ауысады. Келтірілген квадрат теңдеуі пайда болды. Оның түбірлерін диет теоремасы бойынша бірден анықтайтын болсақ, 4 және 2-нің көбейтіндісі 8-ді береді. Минус керек, қосқан кезде керек емес. Онда кішісін алдына қоямыз. А сұрағына жауап бердік. Енді Б. Өсу аралығы. Ол үшін не істейміз? Біз минусты алдынан шығарып жіберіп, квадрат функциямызды түрлендіріп аламыз. Одан кейін оның толық квадратын ажыратамыз. X азайтылған 1-дің квадратына келіп тұр. Плюс 1 алдындағы мен минус 1 болады. Бізге ары қарай тағы қосуымыз керек. Плюс 8 болу үшін 9-ды. Сонымен анықтап алдық. M тең екен 1-ге. N тең екен 9-ға. Параболамызды көз алдымызға келтірейік. Төбесі X-і 1 болған кезде Y-ге. Ажақта 9-ға тең болатындай. Төмен қарай бағытталған. Ең керегі бізге мына жерде m-нің мәні 1. Өсу аралығын жазатын болсақ, минус шексіздіктен 1-ге дейін v сұрағының жауабы кему аралығы сәйкесінше сол 1-ден плюс шексіздікке дейін. Жауап дайын, есеп аяқталды. Келесі 16-ші есеп теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Бұл жерде қараңыздар, екеуі де квадрат теңсіздік екен. Жеке-жеке көшіріп жазып алып, оларды квадрат теңдеу деп қарастырып, түбірлерін тауып алайық. Түбірлерін тауып алдық, енді интервалдар әдісі бойынша осы түбірлерімізді сан өсіне орналастырайық. Ең кішісі сол жақтан басталады. Теңсіздік белгісіне мұқият қараңыздар, біріншісінде, ал екіншісінде қатаң емес. Демек, біріншісінде табылған түбір 3-тен 1 ең кішісі іші боялмайды. Одан кейінгі түбір 3-тен 2 іші боялатын түбір екен. Келесісінде екеуінде де 1 деген түбір бар. Оның ішін біреуінде боялады, біреуінде боялмайды деп тұрса, міндетті түрде қатаң белгісін аламыз. Яғни боямаймыз. Енді квадрат теңсіздігіміз үлкен деп тұрса, табылған екі түбірдің екі шеті штрихталады. Оны жоғарыға штрихтайық міне. 3-тен 1-ге дейін және 1-ден кейін. Ал егер квадрат теңсіздік кіші деп тұратын болса, табылған екі түбірдің арасы штрихталады. Оны төменге штрихтадық екінші теңсіздіктікін. Енді екеуінің қиылысып тұрған жері бұл жерде жоқ, я? Демек, бізде теңсіздігіміздің жауабы жоқ, шешім жоқ деген белгіні қоямыз. Есеп аяқталды. Келесі 17-ші есеп арифметикалық прогрессияның D 2-ге тең екендігі, N 50 екендігі және SN 2650 екендігі белгілі. Прогрессияның бірінші және N-ші мүшесін табыңыз. Енді бұл жерде қараңыздар, SN-ның жалпы формуласы бойынша ашатын болсақ, 2A1 қосылған N 50, одан 1-ді азайтсақ 49, D 2-ге тең. Бөлінген 2, көбейтілген 50 тең болады екен 2650-ге. Бұл жерде 50 мен 2 қысқарып кетіп, 50-дің орнында 25 қалады, 2-нің орнында 1. Сонда 2A1 қосылған 49 2 көбейтсек 98-дің қосындысы тең болады. 2650-дің қасына 1-ден 25-ті бөлу ғып өткізіп жіберейік. Тең болады екен 2A1-іміз бен 98-дің қосындысы 106 санына. Демек 2A1 тең болады. 106-дан 98-ті азайтсақ 8, A1-дің өзі демек 4-ке тең деген сөз. N-ші мүшесін табыңыз дейді, яғни A50-ші мүшесін табамыз. Қолданатын формуламыз жазып қояйын. Сол бойынша 50-ші мүшесін табуымыз керек. A1-ді анықтадық 4-ке тең. Қосылған 49 көбейтілген D бізде 2-ге тең. Есептейік. 4-ке қосуымыз керек екен 98-ді. Шығады 102-ге тең болып. Осымен жауаптар дайын, есеп аяқталды.
18-ші есеп шарты есептеңіз дейді, қандай да бір өрнек беріп қойған, және егер тангенс 2-ке тең болса дейді. Демек, біз мына өрнегімізді толықтай тангенске қарай ыңғайлауымыз керек деген сөз. Тангенс дегеніміз білеміз, синус пен косинустың қатынасы, демек толықтай барлығын біз жеке-жеке косинусқа бөліп шығайық. Сол кезде бізде тангенс альфа азайтылған 1 бөлімінде тангенс альфа қосылған 1 түрінде өрнек пайда болады. Енді орнына қояйық, тангенсіміз 2-ке тең болса 2 азайтылған 1 және 2 қосылған 1 деген кезде есептеуіміз бойынша 3-тен 1 деген сан пайда болады екен. Есеп аяқталды. Келесі 19-ші есеп. Гимнастикадан әлем чемпионатына Ресей 15, Жапон мемлекетінен 23, Қазақстаннан 16 жеңіл атлет қатысты дейді. Қазақстаннан келген атлеттердің бірінші болып өнер көрсетуін ықтималдығын табыңыз дейді. Ықтималдық формуласын білесіздер. Мүмкін жағдайлар саны мен жалпы жағдайлар санының қатынасы. Енді бұл жерде бізде M тең болып тұр Қазақстаннан қатысып жатқан жеңіл атлеттер санына, ал N жалпы қатысушылар санына 15, 23 және 16-ның қосындысы бізде тең болады екен 54-ке. Сол бойынша P тең болады ықтималдығы 54-тен 16-ға. Бұл дегеніміз қысқартып жүретін болсақ 8-дің 27-ге қатынасын береді. Есеп аяқталды. Соңғы 20-шы есеп, мектептегі бір сыныптың оқушыларына сауалнама жүргізіп, әр қайсысының мектепке дейін қанша уақыт жүретіні анықталды дейді. Нәтижесінде әр түрлі жауап берілген, 16 минут, 20 минут, 22 минут деген сияқты. Мәліметтер бойынша модасын және өзгеріс құлашын табыңыз дейді. Енді мода дегеніміз ең жиі кездесетін сан. Бұл жерде жиі кездесіп тұр, менің ойымша міне 22 деген 2 рет, а жақта 3 рет, 4 рет. Демек, модасы 22-ге тең. Енді өзгеріс құлашы. Өзгеріс құлашы дегеніміз ең үлкен көрсеткіштен ең кіші көрсеткішті азайту. Енді ең үлкені бізде байқаған болсаңыздар 32, одан азайтамыз ең кішісі 12. Нәтиже 20-ға тең. Ал құрметті білім алушылар, 7-ші нұсқамыздың да 20 есебін толықтай аяқтадық. Бұл бөлімі бойынша сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астына комментарийге қалдырыңыздар. Келесі нұсқаларды жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басып қоямыз.